Хабарымыз жалғастырамыз. Қызылорданың құқық қорғаушылары ашық есік күнін өткізді. Жергілікті прокурорлар қоғамдық қабылдауға келген әрбір азаматтың шағым арыздарын тыңдап кеңес берді. Ашық есік күні келген халықтың көбі мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуымен баспана және жер теліміне қатысты арыз шағымдарын жеткізді. Облыс прокуроры қол астындағы қызметкерлерге бұл түйткілдерді заң аясында шешуге міндеттеді. Ал облыс прокурорының пікірінше, президент жарлығына сәйкес құқық қорғау органдары қызметкерлерінің аттестациядан өту арқылы сала мамандардың жұмысы сараланбақ. Бұл аттестацияға біздер қоғамдық тұрғыдан беделді азаматтарды жалпы қатыстыру арқылы, олар мүшеге кірмейді, бірақ қатысып көреді. Оны қазір біз анықтап жатырмыз. Ал енді өзіміздің ардагерлеріміз бар прокурор тарапынан, олар қатысады мүше ретінде. Мен ойлаймын, бұл аттестация осы берілген бізге деген бір сенімділік. Бүгінгі күні қандай талап? Білікті, адал, әділ, нағыз заңсардарлары жұмыс істеу керек қой.